Еуро аймақ экономикасы 2017 жылды жақсы аяқтады. Мұны аймаққа танымал 60 қаржыгер қатысқан сауалнама дәлелдеп отыр. Олардың ойынша Брекситке қарамастан еуроодақтың ішкі жалпы өнімінің өсуі келесі жылы да жалғасатын болады. Ал биыл аймақ экономикасы соңғы бірнеше жылмен салыстырғанда едәуір артып 2%-ден асқан. Келер жылы ол әр 90 сайын 0.5%-ға өседі деген болжам бар. Соңғы жылдары еуро аймақ экономикасы жақсы дамып келеді. Бұған Германия мен Австрия сияқты экономикалық әлеуеті зор елдердің әсері мол. Ирландия, Испания және Португалияда даму байқалғанмен жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі келер жылда төмендей қоймаса керек. Ал Грекиядағы жағдай әлі де күрделі. Бұл ел аймақтағы басқа мемлекеттердің қатарына қосыла алмай келеді. 2010 жылдан бері алғаш рет кірістің құнды қағаздар нарығының дамуына оң әсері байқалып отыр. Экономика мен микроэкономика көрсеткіштерінің де өсімі көңіл көншітерлік.